Қайырлы кеш, құрметті телекөрермен, әдеттегідей өздеріңізбен бірге апталық аптатынсыз сараптамалық бағдарламасы, бағдарлама жүргізушісі мен Жандос Хамза, ал біздің бүгінгі бағдарламамызды өздеріңізге ұсынар жаңалықтарымыздың бірсыпырасына алдымен аңдатпамыздан куә болыңыздар. Мәжіліс 2017-2019 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасын мақұлдады. Депутаттарды бюджет қаржысын ұлттық қор қаражатымен толтырып отырғаны қамықтырады. Ақжайық ауданында 2 бірдей ірі ет өңдеу кәсіпорны іске қосылып, қазір 100-ге жуық халықты тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Кәсіпорынның тыныс-тіршілігін бағдарламамызда айтамыз. Зашаған кентінде жақында ғана қолданысқа берілген көп қабатты баспаналардың жертөлелерін су алып кеткен. Бұған себеп не? Құрылыстың сапасыздығы тұрғындарды қапаландырды. Осы аптаның ішінде мәжілісмендер 2017-2019 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасын мақұлдады. Бюджет жобасын талқылауға келгенде қашанда өз көзқарастарын білдіріп, бюджетті бөлуші министр шенеуніктерге сөйлегетін халық қалаулылары бұл жолда бұрынғы дағдыларынан ауытқымады. Жылда қазба байлықтарынан түсетін кіріске лайықтап есептелінетін бюджет жобасының жартысын ұлттық қор қаржысымен толтырып келген министрлерге өкпе білдірген депутаттар аймақтарда миллиардтаған қаражаттардың да әлі игерусіз қалып жатқанына тоқталды. Тақырыпты толығырақ астаналық тілшіміз Бауыржан Шаяхмет тарқатады. Республикалық бюджет мұнай бағасы мен доллар бағамына тәуелді. Мұны үкімет те мойындап отыр. Бүгінде 3 жылға арналған бюджеттегі қаражат көбінесе мұнай саласындағылардан келіп жатады. Айта кететін жайт, осыған дейін ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев бюджет жобасында мұнайдың баррелі үшін 35 доллар деп көрсетілгенін айтқан болатын. Минфин преднамеренно занижает план по доходам, чтобы в дальнейшем отчитываться об успехах его перевыполнения. Қаржы министрлігі мұнай бағасын әдейі азайтады. Сосын бюджетті асыра орындадық дейді. Ал бұл ақшаны әлеуметтік салаға жұмсауға болар еді. Бастысы бұл ақша ұлттық қордан шығатын шығынды азайтар еді. Қазір бұл сома бюджет табысының 42% құрап отыр. Ұлттық қордағы қаражатты қазіргідей жұмсай берсек, алдағы 2-3 жыл ішінде қордағы қаражат 57 миллиард ақш доллар деңгейіне дейін төмендеуі мүмкін. Соңғы 5 жылда республикалық бюджет кірісінің құрылымында салық түсімдерінің орнын ұлттық қор трансферттерімен толтыру байқалады. Осылайша 2016 жылғы бюджеттің кіріс бөлігінің жартысына жуығы ұлттық қор қаражат есебінен қалыптасқан. Сөйтіп, үкімет бюджетті толтырудың тиімді жолдарын іздеудің орнына ағымдағы мәселелерді шешу үшін ұлттық қор қаражатын пайдаланатын сияқты. За три года рассматриваемого бюджета произойдет сокращение средств национального фонда на 9,5 миллиардов долларов. Ұлттық қор 9,5 миллиард долларға азайды. Және қордың табысы кемейді. Өкініштісі, қазір біз қордан қасықтап емес, құлаштап алып жатырмыз. Бұл дұрыс емес. Экономиканы дамытудың орнына біз болашақ ұрпақтың несібесін жеп жатырмыз. Қазір біз ұлттық қордың табысын емес, денесін жеп жатырмыз. Депутаттар шенеуніктердің қазына қаржысына салғырт қарайтынына наразы. Олар бюджет қаржысының жыл сайын игерілмей қалуын доғару керек дейді. Миллиардтаған теңге тағы игерілмей қалған. Министрлер мен әкімдер тұрғындардың тұрмысын түзеуге деп бюджеттен бөлінген қыруар қаржыны тиімді жұмсай алмайды. Салдарынан қаншама баспана мен аурухана, мектеп салынбай қалған. Бюджеттің орындалу барысы мемлекеттік органдар мен қаржы әкімшілерінің бұрынғыдай оңды-солды өмір сүргісі келетінін көрсеткен. Бұл бюджетті жоспарлауда да, оны орындау кезінде де және тексеру барысында да байқалады. Осылайша министрлер кабинеті мәжіліс төрағасының ашуына тиді. Из года в год есть одна большая проблема. Это не освоение денежных средств или их неэффективное освоение. Жыл сайын бюджет игерілмей келеді. Егер де жеке бизнесті мысалға келтірсек, бірде-бір акция ұстаушы мұндай менеджерді ұстамайды. Ал неліктен мемлекет осындай мемлекеттік органға ақша төлеу шарт? Қаржы министрлігі осындай талап қоймайынша сіздер сылтау айта бересіздер. Қалай болғанда да өкпе назын жарыса білдіріп жатса да бюджет қабылдауға келгенде депутаттар әдеттегідей ауызбіршілік танытып, оны бір ауыздан мақұлдады. Бауыржан Шаяхмет, Ғанизат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы қуатты бизнес, қуатты мемлекет. Осындай атаумен шаһарымыздағы Салтанат сарайында республикалық бизнес форум ұйымдастырылды. Облыстық әкімдік ұйымдастырып отырған форум жұмысына Астана, Алматы қалалары мен Атырау, Ақтөбе, Оңтүстік Қазақстан облысынан арнайы делегаттар шақырылып, елімізде кәсіпкерлік дамыту, инвестиция тарту, экспортқа тауар шығару мәселелері кеңінен қамтылды. Тақырып төңірегінде пікір алмасқан кәсіпкерлер мен өкілетті орган өкілдері еліміздегі шағын және орта бизнестің әлеуетін көтеру үшін қандай жұмыстарға күш салу керектігі туралы өз ұсыныстарын да жолдады. Тақырыпта арна тілшісі Қуанар Мұсағалиева тарқатсын.
Тәуелсіздіктің 25 жылдығы. Қуатты бизнес, қуатты мемлекет бизнес-форумына Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылық өкілдері мен еліміздің түкпір-түкпірінен ат терлетіп келген белді кәсіп иелері қатысты. Кәсіпкерлердің қыр-сыры жіті айтылған басқосу барысында мәлім болғандай, Батыс Қазақстан облысында тек соңғы 3 жылдың өзінде тауар айналымы 8,2 триллион теңгені құрап отыр. Оның ішінде экспорт 2,7 есеге артқан. Жергілікті өнімдер бүгінде көршілес Ресейге, Әзербайджан, Армения, Қырғызстан мен Ауғанстанға тасымалданады. Алайда экспорт шаруасы мұнымен ғана шектелмейді. Әлі де алар асуларымыз көп, дейді өңір басшысы. Ағымдағы жылы Иран, Ислам Республикасы мен Сингапур, Түркия елдерімен келіссөздер жасалды. Бүгінде облысымызға инвестиция тарту саласы да жіті қолға алынып, өткен жылмен салыстырғанда инвестиция 18%-ға көбейіпті. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен бизнестің жол картасы, индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламалары, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бөлек құрылым ретінде бизнес құқығымен мүддесін қорғауға оған қолайлы жағдай туғызуға зор мүмкіндік жасауда. Атамекен өздеріңіз білесіздер, елбасының шешімімен қабылданған ұйым. Бұл мемлекеттің бизнес қауымдастығын тікелей қорғауға ұйымдастырылған институт. Форумда тізгіндеген Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы төрағасының орынбасары Нұржан Алтаев қазақ елі өтім нарығының бірегей орнында орналасқандығын тілге тиек етті. Шекаралас Қытай, Ресей елдерінен де, Иран мен Парсы шығанағы елінен де отандық өнімдерге сұраныс молынан. Алайда айта кетерлік жайт, қазақстандық еттегі аусыл немесе Сібір жарасынан сескеніп, Қытай нарығына жол жабылып қалған еді. Кейіннен елбасының бірқатар келіссөзінен соң ғана нарық ашылуда. Сейчас уже 9 областей Казахстана. Қазіргі таңда Қазақстанның 9 облысынан ет тасымалына тыйым алынып тасталды. Сондай-ақ өсімдік майына да Қытай елінен сұраныс көп. Ағымдағы жылдың өзінде 2000 тонна өсімдік майы күншығыс еліне тасымалданды. Оңтүстік Қазақстан өңірінен ат терлетіп келген кәсіпкер бүгінде Біріккен Араб Әмірлігінде ірі қара мал тасымалдаумен айналысады. 2013 жыл бойы түзеген кәсіп қазіргі таңда өркендеп, ағымдағы жылдың өзінде 3000 ірі қараны тікұшақпен шетелге жеткізген. Етті өңдеген кезде тек қана етті екіге бөліп ары қарай экспортқа шығару емес басты біздің мақсатымыз. Ол жерде колбаса шығару және оның сүтінен және қанынан жаңағы корм жасау. Оңтүстік Қазақстан өңірінен келген кәсіпкер енді Батыс Қазақстан облысымен нарықтық байланысты нығайтпақ ниетте. Сіздер ойлайтын шығарсыздар, осы экспортқа шығару мүмкін емес деп. Алдыларыңызда отырмыз, шығарылады және шығарамыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Міне Қазақстанда ойып тұрып орын алатын тарихында Батыс Қазақстан облысы Орал қаласында мінекей жүздесіп отырмыз. Еркін форматта өткен форум барысы кейіннен сұрақ жауапқа ұласты. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТТК Хрека телеарнасы. Еліміз келешекте шетелге ет және сүт өнімдерін экспорттайтын бірден бір мемлекетке айналуы тиіс. Бұл науқаншылықпен немесе асығыс айтылып отырған жоспар емес. Бұл жолда қазір тиісті жұмыстар қолға алынып, ауыл шаруашылығын қолдауда басты назарда. Сондықтан да қазір ауылдық жерлердегі мал өсіріп отырған шаруа қожалықтарына етті және сүтті тұқымды ірі қаралардың басын көбейтуді тапсырып отыр. Осы бағыттағы жұмыстарды жандандыру үшін алдымен ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру қажет, дейді мамандар. Ал біздегі ауылдық жерлердегі қожалық иелері мен ауыл әкімдері кооператив құрып, оны жүргізу тетіктерін білеме. Арна тілшісі толығырақ айтып берсін. Ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру деген сөз қазақтың жалпақ тілме айтқанда бас біріктіріп еңбек ету деген сөз. Жалғыз адам қамал алмасы белгілі, ал көптің аты көп, көп біріксе көл болады. Бұрын бір ғана қожалық иесін мойнына жүктелген ауыр міндеттерді кооператив құрылтайшылары бірігіп шешетін болады. Келісіп, кеңес қылғасын еңбек өнімділігі артады. Нәтижесінде мал шаруашылығының дамуы да алға жылжиды, дейді семинар барысында сөз алған мамандар. Қазіргі жаңа заңда айырмашылығы бар. Олар коммерциялық болып есептеледі, соның ішінде жаңа оған үкіметтің жаңа жайылым жақсырту бағдарламалары қарастырылған қосымша. Содан кейін жаңа мал шаруашылығы өнімдерін өндіру бәсекеге қабілеттілігін жақсарту мақсатында қарастырылған. Сонымен қатар мал шаруашылығы өнімдерін 58%-ға дейін жүзеге асыру и өсімдік жаңа егін шаруашылығын 40%-ға жақсарту мақсатында жасалған бұл бағдарлама.
Бүгінгі семинарға аудан әкімдерін орынбасарлары мен ауылдық өкіріктердің әкімдері шақырылған. Оларға ауыл шаруашылығы кооперативтерін құрудың тиімді жолдары туралы түсіндіріліп жатыр. Жалпы ауыл шаруашылығы кооперативін құру ісімен ауыл әкімдері айналысу керек дейді мамандар. Егер бірігіп іс қылса, төрттіліктен алынатын өнім көлемі артады. Кооператив жұмысын жүргізу үшін арнайы мемлекеттік бағдарлама арқылы тиісті қаражат та бөлінеді. Мал басына берілетін қаржыдан бөлек арнайы техника үшін төленетін субсидия тағы бар. Берілген жаңа несиелерді, жаңа қатысушыларды біріктіріп, кооператив құру мәселесі көтеріліп отыр. Ол деген қазіргі таңда барлық өндіріліп отқан жеке қосалқы шаруашылықта өнімдердің бірінші есебін білеміз, қанша кісі қазір бұған қатысады, және үкімет тарапынан беріліп отқан субсидияның бәрін алуға мүмкіндігі болады. Ауыл шаруашылығы кооперативтерін құрудағы мақсат төрттілік малдан алынатын өнім көлемін арттыру және мал басы санын да көбейту қажет. Осылайша Қазақстандағы ет, сүт өнімдерінің экспортын көбейту көзделіп отыр. Жанат Көшкінбай, Махамбет Қансултан, Рустам Жұмашев, ТДК Қырғыз телеарнасы. Тақырыбымызды жалғастырсақ, өңірімізге қарасты Ақжайық ауданында қазір қос бірдей ірі ет өңдеу кешені іске қосылып отыр. Бірі өткен жылы пайдалануға берілген марқа қозылар етін өңдейтін Батыс Марқалам жауапкершілік шектеулі серіктестігі болса, екіншісі үстіміздегі жылы іске қосылған Батыстық мал сою комбинаты. Алғашқы Батыс Марқалам кәсіпорны қазір өз өнімдерін экспортқа шығаруға мында жұмыс жүргізіп жатса, биыл ғана жұмысын бастаған Батыстық жауапкершілік шектеулі серіктестігі де қазір өз өнімдерін үстемелеп, қызметтерін өсіру үстінде. Тақырыпты толығырақ келесі сюжетімізден көрсеңіздер. Өткен жылы облысымызда іске қосылған Батыс Марқалам жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің негізгі қызметтік жоспары өз өнімдерінің 80% шетелге шығару, жүзеге асыру. Осы бағытта халықаралық нарыққа сай жұмыс жасап жатқан кәсіпорында бүгінгі күнде 500-600 бас қой сойылады. Барлық жұмысы озық технология бойынша жұмыс жасайтын мекемеде қазір 70-тің үстінде көпшілігін жергілікті тұрғындардан құрайтын мамандар еңбек етеді. Қазір біз тікелей Ресей Федерациясымен жұмыс істеп жатырмыз. Қазір өндіріліп жатқан еттеріміздің барлығы Мәскеу қаласына және де басқа қалаларға қазір келісімшарттар жасап сол жіберіп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, өткен жылдары рубльдің төмендеуіне байланысты бізде кішкене жұмыс қиындау болды. Қазір бірақ бір қалыпқа келіп, қазір былай айтқанда стабильно Мәскеуге өзіміздің етімізді жіберіп жатыр. Ең бірінші жібергендіктен қазір етіміздің дәмін көру керек, сапасын білу керек, соның қазір сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр ол жақта да. Қазір айтуына қарағанда ол жақтың мамандары, сарапшылары етке өте жоғары баға беріп жатыр. Мекемеге ұсақ жантықтар негізінен өз өңіріміздің ауыл аудандарындағы жергілікті шаруалардан әкелінеді. Сұраныстағы марқа қозылардың еті әзірге 900 теңгеден қабылданады. Күніне 1300-1400 бас қой союға есептелген кәсіпорынның болашақта қуаты артса, марқа етін 1200 теңгеге дейін көтеруді жоспарда тұр. Бесен селовский округінен Жетібай елді мекенінен келіп тұрмын, ауылынан. 15 бас қой алып келдім. 800-850-ден аламыз деді. Марқалар 900-ден деді. Жақсы, көңіліме ұнады. Ал аудан аумағында ірі қара мал союға арналған тағы бір кешен Батыстық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Үстіміздегі жылы іске қосылған нысанның салынуы мен ашылуына мемлекеттік даму қоры 6% жеңілдетілген несиемен үлкен қолдау жасаған. Бұрын алдарындағы ағатал малдарын көршілес өңірлерге тасымалдап жүрген жергілікті шаруалар енді алысқа барып жол шығындамай-ақ еттің келісін 700 пен 1000 теңге аралығында осы комбинатқа тапсыра алады. Тұтынушымыз жаңа КПО, сосын Атырау жағынан бар теңгізден жайлап-жайлап жасап жатыр жұмыс, ізбейді. Бізде халал келгесін вет лаборантымыз бар, сол кісі келіп қарайды, содан жаңа документімен келеді, өзінің вет справкасымен, малдың паспортымен, содан келгеннен кейін сойылып. Тәулігіне 50 басқа дейін мал союды жоспарлаған кәсіпорында қазір әзірге 15 адам жұмыс жасайды. Ақжайық ауданының тұрғыны Ажар Борбаева да өз ауылдарының жанынан тұрақты жұмыс орнының ашылып, қызметке қабылданғанына дән риза. Мен осы мәскеменат ашылғалы осында жұмыс жасаймын. 4-5 ай болып қалды жұмыс жасағаныма. Уақытылы аламын ақшамды. Жақсы, ұнайды. Үйдің қасынан. Өзіміздің машиналарымыз бар, әкелет, уақытымен келеміз, уақытымен
жұмысымыз істейміз. Әрі қараның бауыздалуынан бастап терісінің сыпырлып, үш құрылысының тазаруына және мүшеленуіне дейін барлығы 20 минут ішінде жүзеге асатын кешенде төрт түрлі тоңазытқыш пен түшкені көтергіш құрылғыларда толық жабдықталған. Болашақта серіктестік басшылары дайын бұқтырылған еттерді шығару жоспарлап отыр. Мінекей, құрметті телекөрермен, енді әдеттегідей бағдарламамыздың дәстүрімен хабарымыздың басты айдары қаржылық шолу айдарында біздің айдарымыздың бүгінгі шолушысы һәм тілшіміз Жанат Көшкінбайдың да біраз дайындап келген материалдары бар білем. Жанат, солай ма? Иә, әрине, Жандос. Қазіргі таңда әлем экономикасында жалпы қаржы тақырыбында үлкен қозғаулар, үлкен толқулар жүріп жатыр. Соның ішінде кеше ғана ақшта өткен президент сайлауынан кейін әлем нарығында біраз өзгерістер болады деп күтіліп отыр. Ал оны Қазақстанға қаншалықты ықпалы болатындығы жөнінде мен қаржылық шолу айдарында толығырақ айтатын боламын. Рахмет, ендеше кезек өзіңде. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, әрмен қарай қаржылық шолу айдарын тамашалаңыздар. Ұлттық банк күлтегін естелік монеталарын айналым бас шығарды. Монеталардың бет жағында орталық бөлігінде ою өрнек розеткісі бейнеленген. Оның ішкі жағында Қазақстан Республикасының елтаңбасы және мемлекеттік тілде Қазақстан Республикасы және орыс тілінде Республика Қазақстан деген жазба бар. Төменгі бөлігінде монетаның номиналын білдіретін 500 теңге деген жазу, жоғарғы бөлігінде Қазақстан Республикасы Ұлттық банкінің логотипі бар. Жылтыр бетіне жіп тәріздес ою өрнек салынған. Ұлттық валюта қарқынды түрде нығайып жатыр. Күндізгі сессияның қорытындысы бойынша ұлттық валюта бағамы 1 долларға шаққанда 337,173 теңгені құрады. Осыған дейінгі сауда 1 долларға 339,105 теңгені құраған болатын. Бірінші келісім саудалары 10 қарашадағы күндізгі сессияда 338,175 теңгені құрады. Бұл ең максималды көрсеткіш болды. Ең минималды баға 337,12 теңгені құрады. Сауда көлемі 42,125 миллион долларға жетті. Айта кетейік, 9 қарашада ақшта президент сайлауы өтті. Дональд Трамп жеңіске жеткен болатын, сайлаудың әсерінен әлемдік мұнай бағасының құны түсіп кетті. Соған байланысты теңге де әлсіреген болатын. Таңертеңгілік сессия қорытындысы бойынша 1 доллар 341,11 теңгені құрады. Алмагест компаниясының бас директоры экономист Айдархан Құсайынов неліктен Дональд Трамптың президенттікке сайлануы Қазақстан экономикасына және валюталар бағамына әсер етуі керек деген саясатты түсіне алар емес. Мұнай бағасы бұл жаһандық қаржылық ойыншылардың нәтижесі, жаһандық қаржылық нарықтың қозғаушысы, ал енді оған бір ғана тұлғаның әсерлеудің қажеті қанша. Трамп сайланғаннан кейін барлық әлемдік қаржылық нарық басқаша өмір сүрмейді ғой. Біріншіден Қазақстанда оның әсері онша қатты болмайды, себебі Қазақстанның ақшпен байланысы әлсіздеу. Бізде ол елмен іс жүзінде саудада дамымаған. Біздің сыртқы сауда айналымымыздың 95% Еуропамен, Ресеймен және Қытаймен байланысты. Екіншіден бізде шетелдік инвесторлар өз саясатын Қазақстанға әсер ете алатындай етіп қайта қарастыратындай дамыған қор нарығы жоқ. Сондықтан да айтарлықтай өзгеріс бола қоймайды, дейді Айдархан Құсайынов. Соңғы күндер шаһарымызда толассыз жауған жауын шашын салдарынан жақында ғана қолданысқа тапсырылған су жаңа баспаналардың жертөлесіне су кетуде. Нақтырақ айтар болсақ, Зашаған кентіндегі Мұрат Мөңкеұлы көшесінде орналасқан нөмірі 79 үйдің тұрғындары жертөлемізді су басты деп дабыл қағып арнамызға шағымданды. Екі ай бұрын ғана пайдалануға берілген су жаңа көпқабатты баспананың жертөлесіне неліктен су құйылуда? Көп жылдар күтіп қолдары жеткен тұрғындардың қуанышын су сепкендей сейілткен оқиға, жауапты орындар не дейді? Арна тілшісі Қоңыр Мұсағалиеваның материалынан толығырақ. Мұрат Мөңкеұлы көшесі 79 мекенжайы бойынша орналасқан 5 қабатты тек қыркүйек айында ғана халық игілігіне берілген болатын. Алайда су жаңа үйдің жағдайы қазірден бастап көңіл көншітпей тұр. Үйдің іргетасы мен қатқыл төсеніштері сөгіліп, шатырындағы қар ұстағышы құлап жатыр. Бірақ тұрғындарды алаңдататын жайт тек бұл ғана емес. Бұл үй басқа үйлерге қарағанда атметикасы төмен тұр. Мен өзім геодезист болғаннан кейін бұл үйдің жаңа басқа үйлерге қарағанда төмен екенін байқадым. Және бұл үйдің атмосфералары отырып кеткен. Үйдің өзі отырған аздап, бірақ трещина ештеңе жоқ. Бірақ сонымен қатар осы айналадағы жиналған сулардың барлығы осы ең төмен жерге жиналады. Негізі заң бойынша ең қай жер төмен, сол жерге судың барлығы жиналады. Мына жер, мына үй тұрған үй төмен болған себептен, өйткені біздікі жолға параллель тұрған үй. Егер перпендикулярный болса, мүмкін айналып кетер. Параллель тұрғаннан кейін осы жолға жиналады бүкіл судың бәрі. Ана жақта жиналған судың барлығы бір екі күн бұрын осы жерде потоп болды.
сенсеңіз, сенбесеңіз 10 сантиметр су, мына киіп жүрген резиновый аяқ киімдеріміз жартылай суға батты. Подъездің, яғни лестница площадка, бір лестница площадка толды мына жерге. Және глиняны атып алып, мына топырақты басқан, топырақ сиып қойған жерлерді бұзды да су, бірін ағып кетті де, біз мына жерді бітейік деп едік, су келмесін деп. Оған қарамастан мына жердегі су барлығын бұзып, мына жерді толтырып, бірінші подъездге, екінші подъездге, үшінші подъездге су ақты және мына жерде тесілген шұңқыр тесіктер бар. Атмосферасының астынан кетіп, блоктың астынан су сіңіп, бірінші подвал, екінші подвал, үшінші подвалды басты. Нұрлан Ермегұлы бұл үйді 16 жыл бойы күткен. Ауған соғысының ардагері сарыла күткен пәтер кілтіне енді қолы жеткенде бұл үй құлап қалама деген үрейін жасырмады. Кеше подвалға түсті, әкімі түсті, алтынның представителері түсті, көріп тұр, везде вода бежит. Айтты ғой, үй аварийный состояниеде уже айтып жатыр. Қорқамын, мен енді жұмысқа кетіп қаламын, айтамын, қандай случайлар болып жатыр, пятиэтажкалар құлап жатыр. И вдруг мен семьям кетіп қалады. Не только мой, мен семьям, қанша халық қырылып қалады. Тұрғындар жауын шашының бәрі алда екенін ескеріп, алдағы күндері үйімізді қалай сақтап қаламыз деп әбігерленіп жатыр. Түйткілді мәселенің түйінін қала әкімдігі өкілдері тарқатып берді. Қалалық құрылыс бөлімінің басшысы Марат Төлеуғалиұлының сөзіне сүйенсек, бұл үй мәселесі бүгінде әкімдіктің қатаң бақылауында екен. Мердігер мекеме Альтим дейтін мекеме. Альтим дейтін мекеме ол атмосфералары қазіргі жағдайда жаңбырдан кейін, судан кейін түсіп кеткен аздап. Түсіп кеткен атмосфераларын, атмосфера дейміз қазір, соларын көтеріп қайтадан жасайды. Сондықтан екінші мекеме сол үйдің айналасындағы благоустройствосын жасаған мекеме, Тасқала Трансгаз деген мекеме, сол екеуі қазір бірлесіп барлық жағдайды дұрыстайтын болады. Дұрысталады олар, себебі қазір керек материалдарды барлығын сатып алу үстінде, қазір барлығын сатып алып, содан кейін солардың барлығын жасайды. Мердігер мекемеге үйдің ақауларын жойып, арық қазып қалпына келтіру үшін қараша айының 28-іне дейін уақыт берілді. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Мінекей, құрметті телекөрермен, бізге берілген уақыт көлемінде бағдарламамызда қамти алмаған жаңалықтардың бір бөлігіне жаңалықтар топтамасынан куә болсаңыздар. Тоқтар Төлешов 21 жылға сотталды. Ол елде төңкер жасауды жоспарлап, адам өлтірген үшін және өзгеде 18 қылмысқа қатысы үшін айыпталған болатын. Тергеу мәліметінше Төлешов билікке тек жаппай тәртіпсіздіктермен халықтың наразылығын туғызу арқылы ғана келуге болады деп болжап, бұл әрекеттерді Қазақстанның батысында бастау керек деп жоспарлаған. Ол наразылыққа себеп ретінде әлеуметтік, экономикалық және басқа да мәселелерді қарастырған. Сонымен қатар Төлешовтың ұзақ уақыт бойы шетелдегі Братский круг сияқты белгілі қылмысты трансұлттық қауымдастықтың лидерлерін қаржыландырып келгені хабарланды. Осылайша барлық қылмыстық баптары қосыла келе Төлешов 21 жылға сотталып, мүліктері тәркіленіп, полковник шені мен құрмет орденінің айыру туралы өтініш берілді. Оралда тамақтан уланып қалғандар саны 27-ге жетіп, облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына түсті. Науқастар ауруханаға 9 қараша күні таңғы сағат 7-ден бастап келе бастаған. Тамақтан уланып, дәрігер көмегіне жүгінгендердің ауру белгілері бірдей. Науқастардың өздерінің айтуынша және жүргізілген тексерістер нәтижесінде барлығының да бір кафенің бургерлерін жегені дәлелденді. Қазір күдікті деп табылған шаһардың 6 шағын ауданында орналасқан М6 сауда үйіндегі Бургер Стрит дүңгір шегі әзірге жұмысын тоқтатып, құлыптауда тұр. Тәртіп сақшылары мен тұтынушылар құқығын қорғау басқармасының мамандары тексеріс жұмыстарын жүргізіп жатыр. Аймағымызда ауыл шаруашылығына бөлінген мемлекеттік несиенің ақшасына кәсіпкердің көлік мінген анықталды. Жеке кәсіпкерге 55 бас мал мен жемшөп алу үшін 3 миллион теңгені несие берілсе, ол қаржыны қымбат көлік мінуге жұмсапты. Заңбұзушылық фактісі Батыс Қазақстан облыстық прокуратурасы мен аграрлық несие корпорациясы және ауыл шаруашылығын қаржылық қолдау қоры акционерлік қоғамының филиалдарының агроөнеркәсіп кешені саласына несие беруді жүзеге асыру әрекеттерін және Қазақстан Республикасының заңнамасы тиісті түрде орындалуын мәселесіне қатысты тексеріс жүргізуі барысында ашылған. Ауыл шаруашылығы саласына бағытталған қаражаттың мақсатсыз жұмсалуы бойынша бұдан өзге де бірнеше факт анықталған. Қоғамдағы жемқорлық өңір суретшілерінің де назарынан тыс қалмай, ақ қағазға сурет болып түсті. Қаламызда соңғы жылдары дәстүрге айналған жемқорлыққа қарсы салынған карикатуралық суреттер көрмесі ұйымдастырылды. Аталмыш суреттер сайысына облысымыздағы әрбір қыл-қалам шеберлері өз қолдарынан шыққан туындыларын жіберген болатын. Енді міне конкурс қорытындылана келді. Қазылардың негізгі талабы әрбір туынды көшірме емес, түпнұсқа күйінде және керемет суреттің білдірер идеясы тақырып аясына байланысты.
жемқорлықты қамтуы керек. Жеңімпаздарды анықтап, марапаттау үстіміздегі айдың 18-і күні болады деп күтілуде. Еліміздегі жасыл ел еңбек жасақтарының белсенділері бейсенбіде өңірімізде кездесіп, жаз бойы жасаған жұмыстарының есебін беріп, еңбек маусымын қорытындылады. Шара барысында жас жұмысшылар серіктерімен тіл табысып қана қоймай, шаһарымызда жаңадан бой көтерген тәуелсіздік алаңындағы саябаққа 125 түп шырша ағашын отырғызды. Жасыл ел еңбек жасақтарының республика бойынша белсенді топ басшылары Орал қаласында бас қосып жатыр. Биылғы еңбек маусымының жабылу салтанатын осы Орал қаласында өткізуді жөн көрген. Себебі биыл Батыс Қазақстан облысы жасыл ел еңбек жасағындағы белсенділігі жоғары болыпты. Келген қонақтарға Орал қаласының әкімі Нариман Төреғалиев қош келдіңіз айтты. Сол жетістіктердің ішіндегі осы қолдау көрсетіп жүрген осы жастар өздеріңіз боласыздар. Биылғы жылы біздер қаламыз бойынша 765 осындай жастарымыз осы жасыл ел бағдарламасымен жұмыс жасап жатыр. Оған мемлекеттік бюджеттен, соның ішінде қаламыздың бюджетінен арнайы ақша бөлініп отыр. Биыл республика бойынша отан ағашы акциясы өтіп жатыр. Осы акция аясында жасыл елдіктер 25 мың түп ағаш отырғызуды жоспарлаған. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына тартуы дейді өздері. Осы игі акцияны да Орал қаласында қорытындылауды жөн көрген жасыл елдіктер қаламыздың ең көрікті жері тәуелсіздік алаңында ағаш отырғызу рәсімін жасады. Қаланың көркіне көрік қосатын тал теректер екенін ескерсек, жастардың бұлайша қолдарына күрек алып ағаш отырғызып жатқандары ізгі амал болса керек. 11 жылдың ішінде жасыл елдің қатарында 250 мыңға жуық жастар еңбек еткен еді. Ағымдағы жылы 438 миллион теңге жасыл елдің жалақысы жасыл елге ақша бөлінген республикалық бюджеттен. Жалпы осы бойынша биыл жасыл ел еңбек жасағында 1200 батыс қазақстандық еңбек еткен. Бұлардың қатарында нұрлы жол бағдарламасы арқылы құрылыста жұмыс жасағандар да бар. Бүгін жасыл елдіктер отырғызған шырша ағаштары шаршағанға сая болып, қала көркіне көрік қосады деген сенімдеміз. Жанат Көшкінбай, Махамбет Қансултанов, Рустам Жумашев, ТДК ХТК телеарнасы. Мінекей, құрметті телекөрермендер, бізге берілген уақыт көлемінде апта тынысында болған жаңалықтардың бір сыпырасын өздеріңіздің назарларыңызға ұсынуға тырыстық. Көк байрағымыз биікте желбіріп, елтаңбамыз әлемге әменді егемен ел екендігімізді білдіріп, елімізде тыныштық болсын. Келер сенбіде амандықпен көріскенше.